Кім туз жүректі шығарады, соған PlayStation. Әне. Эй, серьезно, психологически слабый. Сәлем, достар, барлықтарыңызға сәлем. Неужели приз, неужели PlayStation? Наконец, наказание емес, приз. Наконец-то PlayStation-ға. Алдыңғы аптада періште әлі ашып тұр. Қызарып тұр. Иә, тура сол состав негізі Ерғазы қосылды просто. Бексұлтан орнына. Ерғазы анау аптада Турцияда болған, келді осы. Қытайда болдым, Қытайда болдым. Екі командаға бөлеміз. Жеңген команда өз араларында осы PlayStation-ны иегерін анықтайтын болады. Мен осылай тебемін. Осылай? Иә. Жүгіріп барып ше. Все, көреміз қазір. Ерғазы да осылай тебеді. Бірақ оны бұзды жоқ қарны. Төрт раунд? Үш раунд, үш раунд көреміз қазір по ходу. Мынау рахаттай өзгерте салады на ходу. По ходу ұтылып жатыр. Ұтылып бара жатады да. Жоқ, бір раунд бола салсын. Нақты. Ой, шаршадым. Басталған жоқ, но шаршадым. Аналардың, короче, командалары өте, по идее, нормально негізі, жақсы жақсы ойнайтындар бар. Мен вообще не в тему бөліп тастадым бар ғой. Какой-то слабыйларды жинадым, но сонда да шанс бар. Вратарьды алда жүрем. Өзіме накат беремін да, қатты тұрғандай боламын да, щекой в дальний катну. Все, давай, Тима, Тима! Жақсы. Мына менде давление отыр, бағана. 1-0, короче, Тима тепті бірінші ударды. Қазір Асқар соқса, нормально болады. Хорош! Браво! Умница! Отлично! Молодец! Бірде бір, бірде бір, нормально. Жігіттер, алдыңғы выпуск гол соғам, бүгін де қайталауға тырысамын. Бірақ мен стендап комик, футболист емеспін. Неге тоқта? Алло, тоқтатты тастады. Брат. Тоқта, тоқта. Эй, серьезно, психологически слабый. Булат, Булат. Біздің команда кетіп тастаймын. Қатыспаймын, мен реально, брат. PlayStation өзіңізде. Родной, по факту, честно, тоқта деді. Ты сам психологически слаб. Давай контент, достар, Алишкан. Канал өте күшті. Қызықты контент көп болады. Мүмкіндігінше қолдау көрсетіп, лайк басып, пікір жазыңыз. Достар, өздері шешіңдерші. Реально, какая разница? Не айтады, главное, тепті болды. Комментарий жазыңыздаршы, кімдікі дұрыс екенін. Я тоқта деп қалдым, мен тоқта қалдым ғой. Чего дал? Черт, жола мал деп жазыңдаршы. Че там бір соған? Бля, брат, тоқта, тоқта деп қалды. Мен реально тоқтап қалдым. Без прикола. Ладно, кетті, өтті. Мен Бүгінгі видеоның демеушісі pinup.kz букмекерлік кеңсе. 2023 жылғы Meta Ratings Top Awards нұсқасы бойынша ең үздік букмекерлік кеңсе. pinup.kz пен бірге өз командаңызды қолдаңыз және алғашқы счетты толықтырғаныңыз үшін 2,5 миллионға дейін бонус аласыз. Футбол, теннис, хоккей, бокс, күрес және тағы да басқа үздік іс-шаралар одан да қызығырақ болуы мүмкін. Толық ақпаратты төмендегі сілтеме арқылы біле аласыз. Pinup өмір сүр ойнап. Біреуін, короче, дальняға деймін, біріншісін дальняға щечкамен, екіншісін ближняға. Қарашы, көре алмайды тоже. Стоп, стоп деп аузын астына. Психикасын алып бере салып болады ғой. Амбалды 27-28, аңсағанға не жоқ, подписчигі бар, өмірі алды, анау дейді, дым жоқ, болашағы жоқ, грантқа түсе алмай қалды, бля. Осыған бере саламыз десек, ойнағым келіп тұр. Правый девятканы тез станет, перекладинамен тың-тың-тың деп. Давай, дәл осыны түсіріп алайыншы, дәл осыны. Ботик тащить надо. Тащить надо. Айттым ғой, білесің ғой. Ой, пошел. От него пропустить это унижение деп. Жаңа айтқандай, призға мотивация бөлек. Мыналар ойлап отыр ғой, қазір PlayStation спокойно бере салады деп. Вообще қателесіп тұр, өйткені мен өзім де қалдыруға тырысамын. Бірақ қараңдаршы, аяқ киімдерін. Әне, нормально ма? Нормально. 2-2. Мына расстояниеде гол салу мен ойлаймын қиын деп. Тем более ешкім Алишкаға сенбеді. Мен де сенбедім десем де болады, бірақ та Алишка ақтады. Красавчик Алишка. Кеу соғу керек еді. Сен біреуін салмаған, ол өзі нормально бірақ. Счет 2-2. 20:31. Прибыл Годжо Сатору. Бір гол соқса, жеңетін боламыз. Бірінші раунд бізде болады. И PlayStation-ға кішкене жақындайтын боламыз. Қыздардың арманы аңсаған тиын деп жатыр. Бірақ бір гол. Анса әдемі просто удар күш, не қойшы, күш қосшы, күш қосшы. Вы где? Вы где? Вы где? Никто не верит! Ешкім сенбеді. Түрлерін қараңдар отырған. Міне, міне, міне. Міне. Мына жерге 15 секунд менің сенің каналдағы барлық тыққан голдарым. Все. Біліп едім, соғатын керек кезде соғатын, молодец. 1-0, раунд біздікі. Дүние ғой жеге. PlayStation деген дүние. Жігіттер, дүниеге олай қуануға болмайды. Қолдың кірі. Дүние деген сөзді де білмейтін шығар бұл. Дүние дейтін балалар ғой. Екінші раунд удары из-за спины, арттан лақтырады. Жерге бір рет теу керек та, тебеміз. Сенсационный бірінші турды біздер ұттық. Қазір екінші турды ұтсақ, автомат ұтамыз, достар. Өздеріңіз көріп тұрсыздар, кім футболда разбирается, кім бізді таниды, біледі, что біздің команда слабее. Ана жақта в основном ана медиа лигада ойнайтындар. Шлем, дайте шлем. Гонишь, что ли? Я что сделал? Уайымдап тұрмын, өйткені Асқар біздің фаворит сала алмай қалса, ары қарай қиын болады. Асқар бір гол соға алмай қалды. Қазір Тима Левшаны көреміз, не істейді екен. Молодец! Осы раунд жеңілсек білмеймін енді. Алишканың каналы постоянно дұрыс ойнамай қалған каналда. Только подписчиктар ұнайды маған. Все, пока екі удар болды. 0-0 счет. Өзім ашпасам бірінші голды сол. Екінші болып Алишка тебейін деп жатыр. Асқар сала алмай қалды, енді Алишка салу керек. Қадайсың ондай, қадайсың ғой. Ауыздарын жабасың андайлардың, короче, отыр ғой. Конечно, екі ударда екі гол емес, но хотя бы бір гол алдыға шығардым команданы екінші раундта. Ешкім сенбейді бізде, аналар өздерінше өңкей жақсы-жақсы игроктар жинап алды. Мен ойлаймын, Евроның 2016-тағыдай болады. Мына жақта бәрі Криштиану Роналдуға надеяться етеді да. На самом деле Эдер салып кетті. Қазіргі турда да солай болады деп ойлап тұрмын. Асқар сала алмай қалды, мен салып кетемін деген. Мен өзіме деген сенім жақсы қазір. Соғу керек енді, мен әлі соқпадым, екі челлендж болды. Бірақ артық кішкене, пожалуйста, артық кішкене. Я соғыңдаршы, PlayStation ойнағым келіп тұр. Ох, ем. Вот это актерская игра. Достар, егер де мен гол салсам, комментарийға Ерік Роналду деп жазыңдар. Егер де гол сала алмай қалсам, Ерік Пиналду деп жазыңдар. Короче, мен Ерікке вообще сенбеймін. Ерік соғылмайды. 2, 3, Ай, ой, ай. Евроның 2016-тағыдай болады. Мына жақта бәрі Криштиану Роналдуға надеяться етеді. На самом деле Эдер салып кетті, Асқар салмай қалды, ал мен салып кетемін деп ойлап тұрмын мен. Мен өзіме деген сенім жақсы қазір. Лучший! Лучший просто Ерік. Сен де лучшийсің, брат. Красавчик. 2-0 өзіміз. 2. Реально айтайын енді, мойындау керекпіз ғой өзімізді. Біздің фаворит Асқар салмай қалды, бірақ та біз салдық. Когда командада бір лидер игра не идет, командаластар выручает. Вот это вот называется командный футбол. Ол командный вид спорта, ол индивидуальный емес па? Сол үшін мысалы, даже Ерік вообще нахуй футбол ойнай алмаса да, тығып жатыр. Вот командный ойын. Брат, мен сен қорқам. Ары қарай тұршы. Жолман біздің командада емес қой. Жолман біздің командада емес. Далбан! Далбан! Все, стендап до конца. Пока бізде 2-0 біз жеңіп жатыр. Қазір Ерғазы екеу соқса, ничья болады. Бір удар хотя бы қисық кетсе, онда біз жеңдік мынаны. Саған сенем, бірақ екеуін де салмайтыныңа. Ерғазы камбэк жасап екеуі шықса, еба. Камбэк жасап, история жасап, еба деп андай. Все, жеңе. Жеңдік. Бәріміз заслужил деп ойлаймын біріншіден. Иә, біз гол соқтық барлығымыз. Екіншіден, мен Ерікке керек емес деп ойлаймын, ақшасы көп. Иә, дұрыс. Жоқ, мен ақша ондай қатты үй жоқ менде. Қой, басып отыршы. Мынадан ғой ақша, қарап отырсаң. Жаңа ғана машина сатып алдым. Үшіншіден, өзі. Төртіншіден, әзді алып берді емес па, иә? Бесіншіден, мен жағдайым. Қазір анау столға барамыз, картаны араластырамыз. Кім туз жүректі шығарады, соған PlayStation. Мында не ғой, фортуна. Командаға бөлінесің, ты от команды зависишь. Сосын команда жеңсе еще андай картаны шығару керексің. Чистый фарт та андай, мастерствомен емес. Жігіттер, қараңдар, честно, міне, мына карта новый, араласпаған, иә, не. Енді жинаймыз. Бірінші шықса ренжімеңдер, мен аламын сразу. Ой, ух, 10 крестик кетті. Алишка, давай включили. Бір жылдық оқу. Джокер, сен джойстик саған. Кімге қарағатын түседі, сол сразу выбивать етеді. Давай вообще нахуй. Давай. Тұз, бля, жігітше айтамын, тұз нахуй. Тұз ана. Тұз ба, бұрыш па? Жеге, рахмет. Қатты араластыр мені, қатты. Әлі 4 карта бар. Асқар, давай. Ең соңында шықты. Асқар. Не, мынау. Кетіп бара жатыр мен. Ух, еба. Еба. Бля, мен вообще что-то. Рахмет, PlayStation'ге заслужил же. Ебать! Охуеть! Не, мынау ғой. Ұтылып қалдым ба мен? Ладно, ұтылдым. Кел, давай, Разор! Давай! Амалита! Бля, Ерік! Ерік! Ерік, давай! Ерік! Ерік қараса, Ерік! Үшеуміз ұттық! Достар, комментарийға Ерік Роналдо деп жазыңдаршы. Барлықтарыңызға рахмет. Каналға жазылыңыздар. Мен бір нәрсе айтайын да подписчиктерге. Көрдіңіздер ғой, бұл каналда барлығы болуы мүмкін. Барлығы. Любой нәрсе болып кетуі мүмкін. Мен ойлаймын, достойно жаңағы гол Достойно, үшін. конечно, достойно. Гол соқты ең басы. Барлықтарыңа рахмет. Каналға жазылыңыздар, лайк басыңыздар және де